1998 жыл Алматы қаласы. Қоқыс жәшіктерінен белгісіз әйелдердің дене бөлшектері табыла бастады. Бұл атышулы қылмыс халықты үрейлендірді. Белгілі болғандай, алматылық клиникалардың бірінде санитар болып жұмыс жасаған 3 жігіттің әйелдерге жасаған аяусыз қылмыс құпиялары жарияланды. Олар жеңіл жүріс қыздарды ақшаға жалдаған, келген қонақтарын психотропты дәрі қосылған сусынмен талдырып, артынша тұншықтырып өлтірген. Ол аздай өлген денемен жыныстық қатынасқа түскен. Мәйітті ванныйда балтамен шауып бөлшектеген. Дәл осы қылмыстың қыр-сырын, жоспарын, жазасы мен барысын білу үшін видеоны соңына дейін қарап, каналыма жазылуды ұмытпаңыз. Менің каналымда 96% көрермендер жазылмай көреді екен. Подписаться батырмасын басып, жаңа видеоларды жіберіп алмаңыз. Ал ендеше кеттік. 1998 жыл сәуір айы. Бұл қылмыстық топ 2 адамнан құралған. Ағайынды Сергей Капай мен Евгений Турочкин. Аналары бір болғанмен әкелері басқа. Екеуі Сейфуллин даңғылынан бір жезөкшені 500 теңгеге жалға алып үйіне алып келген. Бірақ ішімдікке сылқия тойған Сергей берген 500 теңгесін қимайды. Шомылып жатқан қызды асхана пышағымен өлтіре салады. Сол 500 теңгеге тағы да ара қалған. Бірақ закускаға ақшалары жетпеген соң ваннада жатқан жезөкшенің денесін бөлшектеп жеуге жарамайтындарын пакетке салған. Жарамды еттерін алып табаға қуырған. Ал пакеттерді Алматының әртүрлі жердегі қоқыс жәшіктеріне лақтырған. Қалған етпен достарын қонаққа шақырып кәуап жасайды. Отырыс көңілді өтті. Арақ және жезөкшенің еті. Достарының ненің еті деген сауалына иттің еті деп қымсылмастан сеніммен жауап береді. Сергей мен Евгений Алматыдағы республикалық психикалық клиникада санитар болып қызмет жасайтын. Сонда жұмыс жасайтын фельдшер Михаил Вершининмен арақ ішіп отырып, абайсызда қылмыстар жайлы айтып қояды. Михаил олардың ісіне шошымай, керісінше бойына қан жүгіріп жігерленген. Ол бұл іске үлесін қосуға еш тартынбайды. Ол екеуіне жезөкшелерді өлтіріп, әлемді тазартайық деген ұсыныс тастайды. Бұны естіген ағайындылар бұл жоспарды қолпаштай кетеді. Вершинин бірінші құрбандары ретінде өзінің құрбысын ұсынады. Бірақ ол жеңіл жүрісті қыз емес, нашақор болатын. Сергей қызды қонаққа шақырып, оны ішімдікке сылқия тойғызған. Вершинин болса өз қолымен бауыздап өлтірген. Сосын бұрынғы жоспармен мәйітті ванныйда бөлшектеп, қаптарға салған. Бірақ Вершинин қыздың бас сүйегін өзіне алып қалған. Ол аздай оны қайнатып, тазартып, өзіне сувенир ретінде сақтап қоятын болған. Емші балгерлерге де ақшаға сататын. 1998 жыл желтоқсан айы. Үшеуі қылмыстарын одан ары күшейте түседі. Олар мына жоспар бойынша құрбандарын өлтіретін болған. Сейфуллин даңғылына барып, жалғыз тұрған жезөкшелермен келісіп үйлеріне алып келеді. Сосын қызға психотропты дәрі қосылған сусын беріп талдырады. Ес-түссіз жатқан қызды Капай мен Вершинин зорлайды. Артынша қылқындырып өлтіреді. Өлі денемен Евгений жыныстық қатынасқа түседі. Ары қарай мәйітті ванныйға апарып бөлшектеп жіліктейді. Жеуге жарамды жерлерін алып қалып, қалғанын қоқысқа қаппен тастайды. Вершинин болса мәйіттің бас сүйегін өзіне алып қалады. Осы қылмыстардың барысында Капайдың әйелі абайсызда ванныйға кіріп қалады. Қанға толы ванна, жердегі адам қалдықтары, ыдыстардағы толған еттер. Бұның бәрін көрген әйелі қатты шошып кетеді. Сергей әйелінің бұл үрейіне бар болғаны иттің еті деп айта салады. Қатты үрейленген әйелі өтірік сенгендей болып шығып кетеді. Көрген заттарын ешкімге тіс жармай жасырып қалады. Бұл мәйіт еттерін тек өздері ғана жеп қоймай, онымен қоса Алматының ет базарларында сатқан. Еттен бәліш, шпара жасап оларды да сатқан. Құрбандарының әшекейлері мен киімдерін, бағалы заттарын, аяқ киімдеріне дейін жақындарына, сүйіктілеріне, әйелдеріне сыйға тартқан. 1999 жыл наурыз. Адам қалдықтары қоқыс жәшіктерінен жиі табыла бастады. Қала тұрғындарын бұл қорқынышты жағдай дүрліктірді. Халық арасында каннибал кім, адам жегіш кім, қайда деген сұрақтар жиі қойыла бастады. Алматы қаласының полициясы толығымен іске кірісті, іздеуді жалғастырған. Бірақ тергеу нәтижесіз болды. Тығырыққа тірелген бұл істе не дәлел, не кейіпкер табылмаған. Деректерге сүйенсек,
полицейлер қоқыс жәшігінен 7 қыздың мәйіт қалдықтарын тапқан. Осы жылдың сәуір айында тергеу бөліміне 2 жас қыз арызданып келеді. Олардың қызметтері Сейфуллин көше бойында жезөкшелік болған. Осыдан 2 күн бұрын, қарапайым жұмыс күні, Сейфуллин даңғылында осы 2 қызды бір жас жігіт жалдап пәтерге алып келген. Қыздарға сусын ұсынған. Бұдан кейін қыздар талып қалған. Келесі күні көзін ашқан қыздар бөтен аулада жатады. Ақшалары, әшекейлері ұрланған. Бір қуантарлығы, қыздар сол үйдің мекен-жайын есте сақтаған. Полиция хабарды естіп бірден мекен-жайға барады. Есікті қаққан полицияға бір жас жігіт ашқан. Ол өзін Сергей Копай деп таныстырды. Таңғалатыны, Сергей тып-тыныш қана полицейлермен бірге еріп кете берген. Облыстық полиция бөлімшесіне келген кезде Сергей Копай: "Мені неге мұнда алып келдіңдер? Біз қызды қалада өлтірдік қой" деп айта салады. Мұны түсінбей қалған полицейлер аң-таң болады. Себебі олардың тәжірибелерінде қылмыскер еш қарсылықсыз өз кінәсін мойындай салуы мүлдем кездеспеген. Сергей Копай қасындағы серіктестерінің кім болғанын, қайда тұратынын барлығын айтып берген. Тергеу кезінде 3 қылмыскер жасаған жиіркенішті іс-әрекеттерін аса мақтанышпен жарыса баяндаған. Тіпті қылмысты баяндау барысында біреуі қателессе, екіншісі түзетіп отырған. Тергеушілердің соңғы 2 қызды неге өлтірмеген деген сауалға қылмыскерлер ессіз қалған қыздарды аяусыз өлтіруге бар болғаны ерінгенбіз деп жауап береді. Себебі оларды өлтіріп бөлшектеу үлкен жұмыс болатын. Артынша оларды жай ғана тонап, қаланың бір көшесіне тастап кеткендерін айтқан. Евгений мен Сергейдің аналары жеңіл жүрісті әйел болған. Дәл осы себеп ағайындылардың әйел затын жек көруге әкеп соққан. Ал бұның нәтижесі неге апарып соққаны белгілі. Вершинин болса оқыған, білімді адам. Оның қылмысқа баруының себебі әлемге аты шулы қанішер қылмыскерлерге қызығатын болған. Олар туралы кітаптарды көп оқыған. Оның кумирі Ганнибал Лектор. Психиатриялық сараптаманың нәтижесі үшеуінің де естері дұрыс деп анықтайды. 2001 жылы сот шешімімен үшеуі ату жазасына кесілді. Алайда Қазақстанда ату жазасына мораторий жарияланғандықтан өмір бойына бас бостандығынан айырылу жазасына ауыстырылды. Олар Қостанай облысы Қарабүркіт түрмесінде түседі. 2008 жылы Сергей Копай түрмеде аурудан қайтыс болған. Ал Евгений Турочкин мен Михаил Вершинин осы күнге дейін жазасын өтеп жатыр.